Саламатсыздар ма, құрметті білім алушы студенттер. Мен Исматуллаева Әлия Мұратқызы, Түркістан облысы Сайрам ауданы Анвар Исмаилов атындағы кәсіптік колледжінің педагогика пәнінің оқытушысы. Бүгінгі сабақты бастауға рұқсат етсеңіздер. Бүгінгі пән педагогика сабағымыздың тақырыбы критериалды бағалау түсінігі қызметі мен міндеттері. Құрметті білім алушылар, бүгінгі сабағымды ұлы дана Абайдың сөзімен бастасам, артық етпес. Ақырын жүріп анық бас, еңбегін кетпес далаға, ұстаздық еткен жалық бас, үйретуден балаға дей отыра. Бүгінгі сабағымнан нәтиже аларсыздар деп мақсат қойып отырмын. Сабағымыздың мақсаты – критериалды бағалау туралы ақпаратпен толығымен қамту, бағалаудың түрлерін жіктеу, бағалауды оның тәжірибеде қолдануы, олардың маңыздылығын анықтай алуы. Ал енді лексияға көшсек. Бағалау термині жақын отыру дегенді білдіретін латын сөзінен шыққан, бағалау одан арғы білім алу туралы шешімді қабылдау мақсатымен оқытудың нәтижелерін жүйелі түрде жиынтықтауға бағытталған қызметті белгілеу үшін қолданылатын термин. Критериалды бағалау жүйесі. Критерий гректің критерион пікір айту құралы деген сөзінен шыққан, соның негізінде баға берілетін белгі бір нәрсені анықтау бағалау пікір беруші өлшем деген мағынаны білдіреді. Бағалаудың функциялары мотивациялық, тәрбиелік, дамытушылық, түзеушілік, ақпараттық, қағидалары әділдігі, шынайылығы, жүйелілігі және көрнекілігі болып келеді екен. Критериалдық бағалау оқушылардың оқу-танымдық құзыретін қалыптастыруға, жағдай жасайтын білім беру мақсаты мен мазмұнына сәйкес білім беру процесінің қатысушылардың, соның ішіндегі оқушылар, мектеп әкімшілігі, ата-аналар, заңды тұлғалар және тағы басқалар барлығына алдын ала таныс ұжым талқысынан өткен нақты анықталған өлшемдер арқылы оқушылардың оқу жетістіктерін салыстыруға негізделген процесс болып келеді екен. Критериалды бағалаудың талаптары. Критериалды бағалау оқыту мақсаттарының негізделуі керек және оқыту үдерісінде мұғалім оқушылардың назарын үнемі аударып отыру керек. Критериалды бағалау оқушылардың оқу жетістіктеріне бағыттала отырып, оқуды мақсатты бағалауды ашық етеді. Критериалды бағалау оқушыларға түсінікті болу керек. Критериалды бағалау барысында 3-тен артық емес критерий қолданылу керек. Бағалау критерийлері тексеру жұмыстарын орындаудан бұрын хабарлануы түсіндірілуі керек. Бағалау критерийлері мүмкіндігінше оқушылармен бірге дайындалуы және жұмыс жүргізілуі керек екен. Критериалды бағалаудың маңыздылығы бұл жерде тәжірибелік маңыздылығы өте маңызды болып есептелінеді. Оқушылардың өздері емес тек жұмыстары бағаланады. Оқушы жұмысы оларға алдын ала берілген дұрыс жасалған жұмыс үлгілерімен салыстырылады. Оқушыларға белгілі сол арқылы қиналмай есептеу жасай алатын ата-анасына хабарлай алатын баға шығарудың нақты алгоритмі бар. Бағалау критерийлері оқу мақсаттарының нақты көрсеткіштері болғандықтан не оқып игерілсе тек сол ғана бағалана алады екен. Критериалдық бағалауда мұғалімнің, оқушының және ата-ананың өзіне сай рөлі болады екен. Мұғалімнің рөліне тоқталсақ. Мұғалімнің рөлі – мұғалім тәлімгер ретінде, мұғалім жетекші ретінде, мұғалім есепке алу маманы ретінде, мұғалім баяндамашы ретінде. Ал мақсаттары – кері байланысты және әр оқушыға қолдау көрсету. Жұмыс үрдісінде бағыттау үшін диагностикалық ақпаратты жинақтау. Оқушылардың өсуі мен жетістіктерін жазу. Оқушылардың жетістіктерін ата-анасына, оқушылардың мектеп әкімшілігіне хабар етіп отыру. Ал оқушы үшін өз түсінгендігін көрсету үшін түрлі оқу стильдері мен ойлау әрекеттерін, қабілеттерін пайдалану. Табыс критерий маңызын түсіну, нәтижелі болжау үшін бағалау критерийларын білу және түсіну. Өзін және өзгелерден бағалай отырып рефлексия жасауға қатысу. Өз білімін нақты мәселелерін шешу, түрлі көзқарастарын жеткізу, сыни ойлауын көрсету үшін пайдалану. Ал ата-аналар үшін баланың оқу деңгейі туралы дәлелдемелер алып отыру, баланың оқудағы ілгеруін қадағалау, оқу барысында үнемі балаға қолдау жасап отыру керек екен. Критериалды бағалау қалыптастырушы және жиынтық бағалау болып екіге жіктеледі. Қалыптастырушы бағалау бұл күнделікті, яғни күнделікті сабақ үстінде болып жатқан мұғалім мен оқушының арасындағы байланыс, кері байланыс. Ол оқыту барысында кері байланыс береді, оқушыларға өз жұмыстарын түзетуге көмектеседі, мұғалімдерге өз жұмысын жоспарлауға жәрдемдеседі екен. Қалыптастырушы бағалауға тоқтала кесек, бұның түрлі тәсілдері бар екен.
Ал жиынтық бағалауға тоқталсақ, әдетте тақырыптың бөлімінің соңында қорытынды тұжырым береді, оқушыларға нені үйренгендігін көрсетуге мүмкіндік береді екен. Қалыптастырушы бағалау оқытуды түзету, кері байланыс, оқытып үйрету, мәлімет жинау, мәліметтер талдау. Ал жиынтық бағалау қорытынды пікір және баға қою. Критериалды бағалау құраушылары. Бағалау парағы тақырып бойынша өз білімділігін өзі бағалау парағы. Бағалау тапсырмалары сынақ, есеп, эссе, тәжірибелік жұмыс, тест, жоба қорғау және тағы басқалар. Рубрикатор жетістіктерін көрсете отырып, бағалау критерийлері мен мазмұнын тәптіштеп сипаттау. Бағалау тапсырмаларының түрлеріне келетін болсақ, сынақ, тест, бақылау және тексеру жұмыстары, зерттеу практикалық және зертханалық жұмыстар, шығарма, эссе, баяндама, хабарлама жасау. Әртүрлі тапсырмалар әртүрлі құзыреттілікті қалыптастырады екен. Критериялық бағалауға тоқталайық. Маңызды, бұның ең маңыздысы білім беру сапасын арттырады, бағалауды бәріне түсінікті етеді, оқуға деген уәжді арттырады, өз еңбегіне жауапты болуға тәрбиелейді, бағаның әділдігіне ықпал етеді. Ал ендеше, құрметті білім алушылар, сіздерге әйгілі ресей суретшісі Федор Павлович Решетниковтың тағы да екілік суреті ұсынылады. Мына суретке мұқият қараңыздаршы, ондағы отбасы мүшелерінің әрқайсының көңіл күйі қандай? Мектептен үйіне тағы да екілік бағасын арқалап қайтқан оқушының түр әлпетінен нені аңғаруға болады екен? Ол өзін қалай сезініп тұр? Сурет неліктен тағы да екілік деп аталады? Тағы да екілік, кеше де екілік, бүгін де екілік, ертең де екілік. Студенттер қалай ойлайсыздар? Бұл баланың өз бағасын жақсартуға деген ынтасы бар ма, әлде жоқ па? Жоқ болса неге? Оған кім кінәлі? Мұғалім ба? Оқушы ма? Бала ма? Ата-ана ма? Кім кінәлі деп ойлайсыздар? Сіздер қалай ойлайсыздар? Екілікті қалай жоюға болады? Әрине, ұстаздар қауымына ойландыратын мәселе. Бұл суретке қарап көптеген көріністерді табуға болады екен. Менің айтқым келгені, оқытуда тек білім берудің төңірегінде ғана болмайды. Ол оқушының жеке тұлға ретінде жан-жақты дамуына тікелей қатысты болады. Оқытудың қаншалықты табысты ойдағыдай өтетіні сондай-ақ білім алушылардың қандай қиындықтарының басынан өткізгендігі туралы ақпаратты мектептің тиімді бағалау жүйесінен көрсетуге болады. Сондықтан жаңартылған білім беру мазмұнының енгізу кезінде критериалды бағалау жүйесі қолданылады. Ал ендеше, құрметті студенттер, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламат болыңыздар.